Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен өте дәмді болып шығатын және сәтті болып шығатын оладьидің рецептімен бөлісетін боламын. Сіздерде қазір дұрыс жасалынған және дұрыс емес жасалынған екіге бөліп көрсететін боламын. Ең алдымен қателіктерден бастайық. Менің алғашқы құймақтарым осылай майлы әрі дұрыс піспей қалды. Неге бұлай болғанын қазір видео барысында көрсететін боламын. Міне көріп тұрғандарыңыздай тым қатты майлы, қолыма қарасаңыздар майы жұғып қалды. Ол жеген кезде де асқазанға тым зиян. Міне мынау дұрыс піскен оладьиіміз әдемі, пышный болған, майсыз болған. Ал ендеше оладьиіміздің қамырын жасап бастаймыз. Осындай бір жұмыртқа бізге жеткілікті, бір шай қасық тұз қосамыз және де 3 ас қасық шекер қосатын боламыз. Сіздер де дәл осы менің көрсеткен құрам бойынша жасасаңыздар, міндетті түрде жақсы шығады. Ең бастысы граммдарды сақтап, мөлшер бойынша жасасаңыздар, барлығы жақсы шығады. Айранымыз жылы болу керек, немесе бөлме температурасында. Егер тоңазытқышта тұрған айран болса, оны міндетті түрде газға кішкене жылытып жіберіңіздер. Міндетті түрде айран жылы болу керек, сол кезде ол жақсы көтеріледі. Және 230 грамм ұнымызды қосатын боламыз. Барлығын мөлшер бойынша жасаңыздар. Жақсылап араластырып, ұнды бірден қосып жібермейміз, жайлап қосып араластырамыз және 1 шай қасық сода қосамыз. Сол кезде айран мен сода реакцияға түсіп, осы жерде көтерілетін болады. Осыны жақсылап араластырып жібересіздер. Жақсылап араластырып болған соң тестамызға мүлдем тиіспейміз, қойып қоямыз. Сіздің сковородкаңыз ысып, майыңыз қызығанша қамырға мүлдем тиіспейтін боламыз. Бұл жерде мен сіздерге қазір сәтсіз шығып жатқан түрін көрсетіп жатырмын. Міне ол осылай піскен кезде де тым көтерілмейді. Қамыры да өте сұйық болып кеткен. Қарасаңыздар, тұра беріп уже сұйықтанып кеткен. Бір қарағанда мына оладьиде барлығы дұрыс сияқты, бірақ байқасаңыз бұл құймақтар майды көп сіңіріп алған өзде. Түсі де біркелкі емес, шеттері қатайып кеткен. Бұның себебі біз ұнды жеткілікті мөлшерде қоспағанбыз, шекерді тым көп қосып жібергенбіз. Сол сияқты мөлшерлерін тым асырып құйып, ұнды жеткіліксіз қосқаннан осындай болып қалады. Сіздер бұндай болып қалмас үшін ең алдымен қамырдың консистенциясына мән береміз. Бұл жерде видеода көріп тұрғандарыңыз, бұл уже сәтті шығып жатқан құймақтарымыз. Міне қарап тұрсаңыз, өте әдемі пісіп жатыр. Майды қатты қыздырып, оны кейін бәсеңдетіп, орташа отта пісіреміз осылай. Міне көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі болып шыққан. Міне ортасын бөлген кезде ешқандай қолыма май шылқылдап жұққан жоқ, өте жұмсақ, пышный болып шықты. Сәтсіз шыққан оладьимен міне сәтті шыққан оладьиіміздің айырмашылығы кәдімгідей жер мен көктей болып көрініп тұр. Өздеріңіз де видеодан байқап тұрғандарыңыздай. Барлық құпиясы сол қамырын дайындап жатқан кезде барлығын мөлшер бойынша қосу керек. Құрамдарының бәрін бір жұмыртқа дедім ба, бір жұмыртқа. Егер де сіз 2 жұмыртқа қосып, одан да көп жасаймын дейтін болсаңыздар, соған сай барлығын құрамын көбейтіп жасайсыздар. Және айран міндетті түрде жылы болу керек. Бөлме температурасында немесе салқын болса, оны міндетті түрде жылытып жіберіңіздер. Шекерді де тәтті қылам деп тым көп қосып жіберсеңіздер, оған лайықты түрде оның басқа да құрамындағы заттарды соған сай мөлшері бойынша жасаңыздар. Сонда сіздерде де міндетті түрде осындай дәмді оладьилер шығады. Осы рецепті мен өте ұзақ жасап, өте ұзақ зерттедім деп айтсам да болады. Сіздер бұны таңғы асқа жасап жесеңіздер өте керемет болады. Бетіне шоколад немесе осылай сгущенка сеп қойсаңыздар да болады. Немесе жеміс жидектер, әр түрлі дәмді нәрселерді қосып жесеңіздер де болады. Өзін жіберсеңіздер де болады. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.